Сәлем достар, сіздермен болған мен Жылзайтока World арнасы. Достар, бұл бізде ауылдағы өмір 3-ші бөлім. Бұл сериал сіздерге ұнап жатыр деген ойдамын. Ұнаса менің еңбегімді бағалап, лайктарыңызды басып, подписаться кнопкасын басып, және де колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Ендеше біз сериалымызды бастаймыз, менімен бірге болыңыздар. Кеттік. Сөйлеп қалған адамдар екен, біртүрлі ғой. Я, сондай адамдар бар. Типа, ойнап жүрдім сонымен, сосын, яғни оларды лақтырып кеттім. Сол үшін сөйлеп жатыр ғой маған. Еще сені қаладан келіп, бізді лақтырып кетті, өзінше болмай қойшы дей ма? Сол ғой, ал не істейді, мен қалада тұрам ғой. Ей, не әңгіме айтып жатсыңдар, маған да айтсаңдаршы. Менің ішім пысып кетті ғой үйде отыра беріп. Қойш, арбаш, вообще, біз екеуміз лучшыне әңгіме сөйлесіп жатырық. Иә. Ой, ішім пысып кетті мына ауылда, не істеймін мен, жынды болып өлемін-ау деймін, мына жақта интернетте жоқ. Енді ауылда араласа көп қой, қыздар деген. Сен сияқты қыздар өте көп, иә? Иә, бұяқта қыздар көп қой, сен сияқты барсаншы. Жақсы, рахмет айтқандарыңа, өзім де біліп отырмын, бірақ танысқым келмейді. Мына ауылда мен не істеймін? Интернетте жоқ. Не істеймін вообще, мына мен жынды болып өлем бе? Не істеймін? Тым подружкам да жоқ қой бұл ауылда. Тым қыдыра алмайсың да ғой. Өстіп жүрем ба енді өзімен өзім. Жындылар ұқсап. Вау, қандай әдемі қыз екен ғой. Сен маған айтып жатырсың ба? Вообще-то сен негір, жоламаш маған, аулақ жүрші. Ей, мен негір емеспін, негізі. Ауылда жүріп сондай қап-қара болып кеткем. Мен негізі әдемі жігітпін ғой. Очкиін шешсем, міне көрсем бе? Фуй, құршар, жоламаш маған. Кеттім, мен далаға шықпай қойғаным дұрыс екен ғой. Ей, менің түріме не болды? Жынды ма? Құрсын шар, кетсінші, бірақ әдемі сұлу қыз екен. Ей, немерем, сендер келіп қалғансыңдар ма қаладан? Қалайсыз ата? Мен сізді қатты сағынып кеттім. Қаяқтан жүрсіз? Сізді таппай кеттік қой. Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы. Мамаң, папаң келді ма? Я, келді, сосын кетіп қалды. Сол, яғни екеуміз қалдық қой. Жақсы онда. Барып әжеңнен барлығын сұрасып қайтайын. Осындай кезде жоқ болып қалыппын ғой. Жақсы атам. Ей, немерелер кеп қалыпты ғой. Я, солар келді ғой. Анау қайда? Анау баламыз қайда? Қайқа кетті, ана келін қайқа кетті. Айтсаңшы бәрін. Олар ма, анау жұмыстан бір компанияға жіберіпті, бір қала сояқта компанияға сояққа жіберген сол екеуін. Сояққа кетті ғой енді, тексеріле ма, сондай болады-ау. Нақтысын айтпады енді, бірақ сояққа кетті. Бір айдан кейін алып кетемін деді анау немерелерді. Жақсы онда. Тұра тұрсын. Анау қызы яғни бармаймыз деген шығар ауылға, иә? Я, ол жеркеніп сондай болып жүр, киім бергем, соны киіп алған шығар, білмеймін енді. Мәна варенье жейсің бе, сенің жақсы көретін вареньең? Иә. Жақсы ендеше мен барып, немереме яғни жұмыс тауып берейін, әйтпесе іші пысып отқан шығар. Я, барда алмаларды терсінші бар, айтшы. Жақсы. Ой, немерем, мен айтайын деп атсам, алма теріңдерші деп. Сен теріп жатыр екенсің ғой, молодец, мен айтпайық. Я, сол, ана алмаларды терейін дегем ғой. Алмалар пысық қапты уже. Күшті болып, дейсің бе? Мә. Рахмет. Жуып жеңдер, бірақ анау іштерің ауып қалмасын. Жақсы ата, уайымдамаңыз, жуып жейміз ғой. Әлі мына жақтың бәрін теріп шуымыз керек. Сен де терсеңші? Жоқ, мен термеймін. Жақсы ата, сіз бара беріңіз.
Иә, жақсы тері беріңдер. Ендеше тауықтарға қарайық, мына жемдерді берейік тауықтарға. Қарындары ашып қалған шығар. Так, ендеше оларды мына жаққа апарайық. Түссеңші. Жақсы. Так, мыналарды мына жаққа қояйық. Мына жұмыртқаны алайық. Қайсысы туды екен? Ешқайсы тумапты ғой, біреу-ақ туған ба? Жақсы, мынаны мына жаққа қоя салайық. Мыналарды апарайын. Жүр кеттік үйге. Әжем, мінекей, мен жұмыртқаларды әкелдім. Және де алманы теріп қойдық, бірақ шиелерді термедік. Жақсы, олар тұра берсін, өзім тере салатын шығармын. Сендер барып ойнай беріңдер, болды, өздерің ойнай беріңдер. Өзіміз істейміз ғой барлығын. Жақсы, онда кеттік менің бөлмеме. Жақсы, кеттік. Вау, мынау телефон күшті екен ғой. Мен осындай телефонды яғни ата-анамға айтқам, осындай телефон әперіңізші деп, бірақ әпермейді. Қымбат тұрған шығар, иә. Ей, тимеш мен телефоныма, әкелші бері, сындырып алсаң, дымда көрмегенсің ғой сен. Ей, сен осы жерге келіп үй жинап жатсың ба? Өзіміздің үйімізде жинамағанды, осы жақта жинап жатқаныңды бірінші рет көріп тұрмын мен. Енді үйде ішіміз пысып кетті, не істейміз? Сонынан жинап жатырық, таза болсын деп бөлмемізді. Басқа жақта жинап жатқан жоқпын, өзіміздің бөлмемізді жинап жатырмын. Бопты, жинасаң жинай берші, теспей-ақ қояйын. Мынаны қараса, менде мындай планшет бар, күшті қараса, иә. Мындай сурет салуға болады. Вау, күшті ғой, мынандай менде арман болып жүрген, осындай нәрселер алғым келіп жүрген. Кән берші. Вау, күшті сурет салуға болады екен. Мен андай сурет салдым, көрдің бә? Күшті. Еще бізде мындай духи бар, міне. Сеуіп алсаң болады. Бұл не қылса менің духим, біріншіден бақылма. Бұл да менің духим, бізге әперді, оны білесің бә? Ой, бопты, кет шары.